Құрметті оралдықтар, өздеріңізге белгілі жағдай мынау Постепный Ақсай Ресей шекарасына дейінгі жолдар реконструкция жүріп жатыр. Енді біздікі Бауыржан екеуміздің келген мақсатымыз осы жолдардың сапасы, қоғамдық бақылау. Енді әрі қарай жалғастырсаң. Енді құрметті Батыс Қазақстан облысының тұрғындары, бүгін 21 шілде 2025 жыл, өздеріңізге белгілі, бана Мұқан айтқандай, Казком сервис Атыраудың компаниясы 0-ден 36 километрге дейін енді күре тамыр ғой, енді Ақсайға апаратын жолды реконструкция жасап жатыр. Шарттың құны 31,5 миллиард теңге, 22 жылы бастады, биыл 25 жыл соңына дейін аяқтауы тиіс. Ал енді біз мына келіп тұрған жер, бұл енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, топырақ алатын карьер. Бұл Теректі ауданы Шаған ауылдық округіне қарайды, және де Подстепный кен учаскесі деп аталады. Жалпы пайдалы қазбалар кен орны, бұл жерде сазды топырақ өндірілуі тиіс. Енді не үшін десеңіздер, осы жаңа салып жатқан магистраль, және де мына пойым арқылы тіке өтіп, Подстепныйдың тұсынан өтіп барып, жаңа көпірге өтетін көпірі жолдарға да осы жерден алынатын топырақ, яғни жолдың астына төселеді. Қандай қасиеті бар сазды ғымның? Бұл енді сазды топырақтың жалпы қасиеті, бұл енді іргетасы ғой, жолдың іргетасы, ол енді су, қарға, басқа да ылғалға бөлінбей, қатайып, яғни жолды дұрыс ұстап тұру керек. Бұл енді барлық құжаттар бойынша осы жерге берілген лицензия бойынша. Енді осы карьерді кім алып отыр? Ол енді Атырау спецтранссервис, ол да Атыраудың компаниясы. Жаңағы біздің есеміз бойынша Казком сервисқа осы топырақты карьердан алып сатып отырған фирма. Шынымен де саздығым ба мынау сонда? Енді бұл жерде бізде енді көтеріп отқан екі мәселе бар. Енді біріншісі, бұл жердің көлемі, карьердің көлемі 290-да 490 метр, осы жерге рұқсат алынған. Дегенмен де біздің есеміз бойынша біз оны енді бөлек маман әкеліп санатамыз. Қазірде енді жаяу жүріп көреміз. Бұл көлемнен артық шығып кетті деген ақпарат келіп түсті маған Батыс Қазақстан облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесіне, менің инстаграм парақшама. Және де мына осы жерде алынып отқан топырақтың сапасына қатысты. Оны енді біз қазір арнайы топырақты үлгі ретінде алып, оны арнайы сараптамаға, тәуелсіз сараптамаға жолдайтын боламыз. Сондықтан да осы қоғамдық бақылауды жасауды біз ұйғардық, және де осында мемлекеттік сатып алумен жүргізіп жатқан құрылыс жұмыстарының сапасы дұрыс болсын, және де ол 50-70 жыл халыққа, тұрғындарға қызмет ететіндей жақсы пайдалы іс болсын деген сенімдеміз. Бүгін салынып, ертең бұзылатын болса, ол нағылған нәрсе мысалы. Ең басты нәрсе енді осы сапасы ғой, осы айтылған құрылыс материалы сол жаңа сазды құм болу керек. Алда қарап отырсаң, оған ұқсамайды. Бүгін енді оның бәрін анықтаймыз ғой енді. Жалпы бұндай топырақ басқа да пайдалы қазбаларға рұқсат беретін бірнеше мемлекеттік орган бар. Оның біреуі Запказнедра. Енді осындай сазды топырақтарға бұл енді 4-5 метрден терең ары қарай түсуге болмайды. Және де берген көлемнің ішінде жұмыс жасау керек. Егер берген көлемнің ішінен жер учаскесіне шығып кететін болса, бұл енді мемлекеттің жерін заңсыз иемдену болып табылады. Ал егер жобада 5 метр болып, 5 метрден төмен қазылатын болса, бұл енді жер қойнауын тағы да заңсыз иемдену. Бұл енді өздеріңізге белгілі 136 және 139 баптар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің заң талаптарын бұзу, немесе де қылмыстық кодекстің бұзушылығы болып табылады. Енді бұл жерде біздің көзбен көріп тұрғандай, енді бір 3-4 метр жер бар, бірақ мына экскаваторларды көрсеңіздер, олар енді тереңге емес, яғни жанға ары қарай қазып кетіп жатыр. Қазір Мұқан екеуміз онда топырақтың үлгісін алайық, оны салып алайық. Ал Мұқан экскаватор сияқты қазып. Бісміллә. Тағы да. Тағы бір жарты керек. Жетіп қалырсың. Алу керек ал. Айтқан құрылыс материалына жата ма, жатпай ма сапасы көреміз ғой. Бұл енді пакет саламыз. Бұл енді нақтылап, оған қағазын жазып, тәуелсіз сараптамаға жолдайтын боламыз. Енді келесіде біз келесі келгенде бұл жерде енді нағыз көлемін өлшейтін топографиялық аппаратты әкелеміз маманмен, және де осының
сараптаманың қорытындысы да шығады. Оны енді сіздерге енді бөлек айтатын боламыз. Жалпы ағайын, сіздерге енді айтқымыз келетіні, қоғамдық бақылау жасау біздің міндетіміз. Бұл әр азаматтың менің ойымша парызы. Өйткені көптеген бюджеттің ақшасы, салық төлеушілердің, халықтың ақшасы барлығы да текке, кейде босқа, былай айтқанда желге ұшып жатыр. Неге десеңіздер, өйткені біздің тек қана Оралда, батыс Қазақстанда емес, басқа Қазақстанның басқа жерлерінде мемлекет сатып алумен, бюджеттің араласуымен жасалып жатқан жол салу бойынша, жол салу болсын, су құбырын салу бойынша, мектептерге балаларға жөндеу жұмысын жүргізу бойынша бәрінде де көбіне сапа жоқ бізде. Коррупция өршіп тұр, сапа деген енді жоқтың қасы. Соның кесірінен көптеген адамдардың, былай айтқанда, құқықтары, конституциялық құқықтары бұзылып отыр. Ал енді ол барлығы да коррупцияны жайлап тұрғаны, ол енді жемқорларға, ұры шенеуніктерге де, басқа да бір тойымсыз кейбір депутаттарға ол тіпті жақсы, оларға керек зат жыл сайын. Ал енді осыны пайдаланатын адамдарға, мысалы ең басты осы жолдың өзі де адамдарға, халыққа, тұрғындарға керек. Ал біздер соны өзіміздің құқығымызды әлде рет нақтылап пайдалана алмай отырмыз. Сондықтан да қоғамдық бақылауды жасап, өзіміздің құқығымызды қорғай білуіміз қажет. Біз өзімізден Тоқаев президентіміздің өзі айтады ғой, біз естуші мемлекетпіз деп. Яғни ондай естуші мемлекет болатын болса, Қазақстан, біз онда сын айта алатын, дұрыс сұрақтарды қоя алатын, өзіміздің құқығымызды қорғай білетін қоғам, халық болайық. Дұрыс емес пе? Ұрпаққа алаңдағандықтан, ұрпағымыздың болашағын ойлағандықтан, осы біз бәріміз осындай қадағалап, қоғамдық бақылау жүргізу керек.